Дін тым нәзік әрі күрделі тақырып. Дінді ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің. Жатағымның жетегінде кетпеу үшін қандай қам-қарекет жасау қажет? Түйткілді тақырып төңірегінде республикалық ақпараттық түсіндірме тобының мүшесі Кеңшілік Тыншханұлының қатысуымен өткен жиында айтылды. Маманың сөзінше, дәл қазір елдегі діни ахуал тұрақты, бірақ босаңсуға болмайды, өйткені қазірдің өзінде жатағымның құрығына іліккендер әр өңірде бой көрсетіп қалуда. Тағы бір алаңдайтын жай, жастардың діни тұрғыда сауаты тым таяз. Дінтанушы бұл ретте экстремизм мен терроризмнің алдын алу үшін ұлттық ұсынды кеңінен дәріптеген жөн дейді. Діни экстремизм, радикализмнің алдын алуда ең басты дүние бұл рухани ұлттық құндылықтарды көбірек дәріптеу, насихаттау деп санаймын, өйткені көп жағдайларда жастарымыз, тұрғындарымыз осы сауатсыздықтан, жалпы дұрыс түсінбегендіктен, рухани сабақтастықты меңгере алмағандықтан кейде осы жаңа ағымдарға, жаңа көзқарастарға еліктеушілік білдіріп, кейін сол адасушылыққа еріп кетіп жатады. Сондықтан осы бағытта түсіндірме жұмыстарын жасағымыз келеді. Айта кетейік, түсіндірме жұмыстары Қызылорда қаласы мен оған қарасты кент пен ауылдық округтерде өткізілмек.